Барлықтарыңызға сәлем, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін мен сіздерге дәмі ерекше, өте дәмді болып, ауызда еритін құлпынайлы бәліш, яғни тирольский пирог әзірлеймін. Қамыры қатпарлы, кремі қайнатпалы түрде жасалады. Сіздерде құлпынай болмаса, қандай жеміс түрі бар, сол жеміспен жасасаңыздар болады. Ең алдымен пирогымыздың бетіне құятын шәрбәтін дайындаймыз. Бізге керегі 500 грамм құлпынай мен 50 грамм қантымызды, 5 грамм крахмалымызды осылай әбден араластырып аламыз. Негізі бұл жерде желатин қосылу керек. Мен желатиннің халалын таппағандықтан крахмалды 1-2 граммға көп қостым. Негізі 5 грамм болса, сол 7 грамм салып, осылай кішкене қайнатып алдым. Енді біз қамырымызды дайындаймыз. Бір жұмыртқаға 80 грамм қантымызды салып, қант ерігенше жақсылап араластырып аламыз. Қантымыз еріп жақсы араласқан соң, үстіне 100 грамм ерітілген сарымайымызды салып, үстіне електен өткізілген 230 грамм ұнымыз бен 1 шай қасық разрыхитель, яғни қамыр қосқышымызды қосып, осылай жақсылап иі қанғанша илеп аламыз. Қамырымыз біріккен соң, холодильникке 20 минутқа осылай пакетімізге салып қойып қоямыз. Енді креміне кірісетін болсақ, 2 жұмыртқамызға 60 грамм қантымызды салып, осылай әппақ көбік болғанша араластырамыз. Үстіне 3 үлкен қасық ұнымызды әр салған сайын осылай бөліп араластырып отырамыз. Және 2 үлкен қасықпен жүгері крахмалын қосамыз. Осылай жақсылап, ешқандай іртіктер қалмай, жақсылап араласуы қажет. Бөлме температурасындағы 800 мл сүтімізді құйып, осылай жақсылап араластырып аламыз. Мінекей ешқандай іртіктер қалмады. Осылай қозғай отыра, орташа отта араластырып, үздіксіз араластырып отырамыз. Міне көріп отырғандарыңыздай, осылай қою болып, кремге айнала бастады. Ешқандай іртіктер жоқ. Үстіне 800 грамм сарымайымызды салып, осылай жақсылап араластырып аламыз. Мінекей біздің креміміз дайын болды. Басқа ыдысқа осылай салып, бетін пленкамен жауып қоямыз. Мінекей біздің қамырымыз дайын болды. Барлығын осылай қолымызбен осылай жайып шығамыз. Тура видеодағыдай. Шет-шетін жұқа қылып жайсаңыздар, өте әдемі көрінеді. Осылай әдемі қылып жайып болған соң, шанышқымен тесіп шығасыздар. Себебі қамырыңыз көтеріліп кетуі әбден мүмкін. Пешімізге 15-20 минутқа 180 градусқа қойып, осылай әдемі қылып пісіріп аламыз. Мінекей пісіп шыққан қамырымызға осылай дайын болған кремімізді үстіне құйып шығамыз. Крем өз таңдауларыңыз. Қайнатпалы кремді осылай жасап шықсаңыздар да, сливкиден крем жасасаңыздар да өте дәмді болып шығады. Үстіне дайын болған осылай құлпынайлы шәрбәтімізді құямыз. Сөйтіп холодильникке 2-3 сағатқа қойып қоямыз.
барлығы бір-біріне сіңіп, өте дәмді болып шығады. Үстіне жемістерді қою әркімнің өз қалауы. Мысалға алсақ, өрікті, ананасты, кивиді, таңқурай мен шиені дәл осылай істесеңіздер, өте дәмді болып шығады. Мен алдыңғы жолы шиемен істегенмін. Шие де өте ерекше дәм береді. Сіздің қолыңызда қандай жеміс бар, сол жеміспен жасасаңыздар болады. Әсіресе қонақ күткенде көздің жауын алатын пирогымыз дайын болды. Дәмі де ерекше болды. Сіздер де жасап көріңіздер. Менің видеоларым ұнап жатса, лүпіл басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Ас болсын!